атырау облысы махамбет ауданына қарасты сарайшық ауылында каналды жыру арқылы су деңгейі төмендетілді құрсай каналының бойын бірнеше жерден ашу нәтижесінде келіп жатқан нүпір су сай салаға жайылып жатыр тегімен қауіпті аумақтарда жаңадан салынған бөгеттерден су шығып кетіп жатыр сол себепті қосымша жаға бекіту жұмыстары үздіксіз жүруде егде жастағы тұрғындар жүкті әйелдер науқас жандар алдын ала қауіпсіз жерге көшірілген бүгін гидробекеттегі жайықтың деңгейі тоғыз жүз тоқсан бес сантиметрге жетті жауапты мамандар бөгеттердегі кезекшілік жұмыстарын күшейтті бөгеттердің жұмысы бәрі аяқталды қазіргі таңда біз қосымша сол бөгеттерді қосымша бекітіп жатырмыз бұл енді сарайшықта екі жүз солдат жұмыс жасады ал құлсарылық жүз оқушы оқу сауықтыру лагерінде демалып жатыр оқу ағарту министрлігінің қолдауымен атырау облысы жылы ауданында су тасқынынан зардап шеккен отбасының балалары төртінші мамырдан бастап 20 күнге лагерге аттанды қазір олар түркістан балқаш щучинск қаласында және бурабайда демалып әрі оқуларын сол жерде жалғастырып жатыр маусым айында тағы 35 жіберу жоспарланып отыр